Тек моя телефонда отыра беріппін ғой, далада деген кәдімгідей тірлік деген жеті батыр, соның барлығын істеу керек. Ал мен болсам аяқта тупой ұқсап телефонда отыра беріппін, сағат деген 4:30 болып жатыр. Мен қазір тез огородымды тазалап шығайын. Огород та өсіп кетіпті. Бұның бір ана жақта деген шетелдер әлі сайлау жүргізіп жатыр ма әкімшілікке деппін ғой. Әкім сайлап отыр, көрші жақта біздің мэр кетейін деп жатыр екен. Пенсия дей ма, бір бәле уже біздің мэрді уже кәдімгідей жасы кеп қалды, бірақ қанша екен білмеймін. Негізінде мэрмен көп араласа бермеймін, бірақ аналардың тұрғанына примерно 2-3 сағаттай болған шығар. Мен ана жақта болдым, бірақ 1 сағаттай тұрдым да кетіп қала салдым, шаршап кеттім. Сосын 1-2 сағат ұйықтап алдым. Сосын білмеймін, ары қарай телефон шұқылап отыра беріппін, не екенін білмеймін, бірақ бүгін бір шахтаға барып келу керек еді. Жалпы уылды алып алып, үйге бір сәл-пәл от жағып алып, кеше деген ауа райы деген суып кетті ғой. Сосын кеше уыл болмай, үй деген суып жаурап ұйықтадық. Короче, кеше түнімен жаурап шықтым. Сондықтан да бүгін уылап келу керек. Қайықтан білеміз, ертең тағы да ауа райы жаман болып кетсе, не істейміз енді басқа. Болды, мен енді өзен көріп тұрғандай барлығын салып тастайын, тез-тезден матыгантта салып тастайын. Сосын мен мечті, кирканы, лопатаны алып алайық. Сосын мұны бронямен шлемді алайық. Қазір бізде андай не болады ғой, қалай басымызға тас түсіп кетпеу үшін алып алатын боламыз бұлардың барлығын. Бірақ та дәл бүгін ауа райы нормальды болып тұр, уыл керек емес сияқты деп тұрмын. Бірақ та ертең ауа райы суып кетуі мүмкін, сондықтан да жинап алу керек. Короче, уылдардың барлығы. Мен факелді ұмытып кетіппін, факелді алып алайын. Факелсіз болмайды шахтада, өйткені факелсіз бізде тым көрінбейді, шахтада қап-қараңғы қалады, оны өздерінде білесіңдер деген ойдамын. Сондықтан да қазір тез факелімізді алып алдық. Ал енді тез шахтаға барайық енді. Угілдердің барлығын алып алайық. Нақты угіл деген жетіп жатыр ғой. Сразу алмасты болсайға осы угілді қазып жатқан жерінде қасынан не тауып алмас тауып изумруд, алтын, бәрін тауып алсақ, өзі енді өше жақсы болады ғой. Ана жақтаға барып көрейік. Үстілерде ештеңе жоқ сияқты. Желесі, желесін алып оламыз енді. Жоқта бүгін тамам ауырттыр, 2 жол бар екен. Онда мен нәуетке барайын, нәуетте көп қаршы қатынса. На жақта есік қашаннан бері бар, не жақта есік? Мына шахтаға кірмегелі қай заман? Ана жақта бір комнаталарды көрдім. Мына шахтаға мен вообще енді алғаш рет кіріппін негізінде. Мына беттерде ештеңе жоқ екен. Мына беттерде ешкім жоқ екен. Мына есікті ашып көрейін ба? Бірінші ашпайсыздан бұрын мына жерден угілдерді алып алайық. Қазір мен анаған басым кетіп қалып, қазір угілдерді вообще ұмытып кетем. Сосын ертең жүреміз, суып, үйіміз суық болып. Сондай. Все болды, аяқта угіл азандай екен, бірақ мына есікті ашып көрейік жан. Мынау қатты ғынау. Зор қаштық қой, мұна есіктен кәдімгі қатық бұған ғой, қанша жыл бойы тұрған аяқта. Ғасыр тұрған бар бір бәле ғой. Мына жақты бит жауып қой салайық па, әлі жоғына ашып қой салайық, аяқтан бір құбыжық шығып кетіп, сосын шығамай қап. Мынан тастар шіріп жатыр. Комната шіріп жатыр ғой аяқта. Аяқта кімдер тұрған ең, аяқтың бәрі кәдімді шіріп жатыр. Тамақтар, көгеріп кеткен ғой тамақтар деген. Аналар шіріп жоқ болып кетуші еді ғой, онда қанша жыл бой тұрған аяқта. Мәссаған, бұндай жер бар екенін ше, мен алғаш рет көріп тұрмын. Жақ деген, андайлар шылаулар шығып кеткен, тастар құлайын деп жатыр, радио бар екен, қуыршақ. Мечті қарасаңдар, сендер меч. Деген мечті, Аяқта шахтерлар тұрған ба, бір бәле сияқты ғой.
Так, печканың ішінде дым жоқ екен, ё-моё. Бірақ мына жақта кәдімгі жағдай бар екен, мына жақта. Жағдай енді бар зарында екен, короче. Так, мына сандықтарда ештеңе жоқ па? Или бірдеңе бар ма? Так, мына екеуінде ештеңе жоқ екен, мынада ашам. Ё-моё, мынада деген железный сауыттар, тамақ, факел, кирка, ет, пет, нан бәрі бар ғой мына жақта. Ё-моё. Бірақ мына жақта ет, пет, анау мынау бәрі көгеріп кеткен екен, уже дәмі кетіп, сондай болған. Так, мына жақта не істейміз е? Мен жасырып жүрейін ба біреулерден, неде қалай істесем болады екен? Менде бірақ та қазір бір идея бар, сонда қазір істеп көретін боламын мен. Так, мына кішкене тастарды алып аламыз болсын. Сосын далаға шығамыз. Мына жақтағы барлықты ескісін қойайық, мынақты бұлайнан шауып кетейік, ешкім білмейтіндей қылып. Болды, кейін өзім келіп зерттейтін боламыз мына жақты. Анау мынау короче ғалымдар шақырамын деген сияқты. Бірақ ондай керек емес сияқты деп қоямын да. Так, мына жақта көмір бар екен, көмірлерді алып алайық. Бұл көмірлер де бізге керек болады. Мен өзім шахтаға тек көмір үшін келдім ба десем, мына жақта бізде бір құпия комната бар екен. О шахтада мәссаған. Менің білуім бойынша, или менің ойымшаошым айтқанда, бұл жақта шахтерлар тұрған секілді. Өткен ана жақта железный, алмазный кирка толып тұр. Сондықтан да білмеймін, енді 4 адам, 5 адам болып тұрған ба, сондай сияқты ғой. Ана жақта енді кирка деген көп, кирка, меч, сондайлар ғой. Так, наветке бар көрейік, бірақ қойшынаға бармай қойшы, желайна жоқ уже менде. Так, бізде 39 көмір жетеді осы 39 көмірдің өзі. Ал енді осының барлығын үйге барып салып қойайық барып енді. Так, ана жителдерге барып көрейінші, ема, чота мен жителі қанша сағат болып тұрғандарың, әкім сайланды ма өзі? Менің примерно айтқанда, менің осы жерде тұрғаныма бір 2 сағаттан асты, әлі де мэр сайланбады, яғни әкім әлі сайланбады. Мен тұрмын енді 3 сағат бойы. Ё-моё, 3 сағат бойы әлі әкім сайланбаса, не ақ тұрсыңдар, ачу. Десең, ойнай айтам. Так, мен сайласамайма 3 сағат бойы әлі тұрған болса. Осыған босқа 3 сағат тұр ғой. Мен полибон болатын зақтым деп ойлаймын, мен игрокпын ғой, игроктар бәрін жасай алады, креатив ала алады, бірақ креативті мэрден сұрап алу керек. Тәйе бір жаманы. Сондықтан да мен білмеймін, бірақ бола алмайтын сияқтым деп ойлаймын. Телефон барлығын салып қойық, сандықтың ішін жинастырып қойықшы. Шашылып атыры оны сандықтың іші деген. Так, мына жаққа тек қана тамақтарды, факелдерді, телефонды өзіме алып аламыз. Әқа қоқпамыз, шіріген картопты. Болды, шіріген картоп тұра берсін, шіріп, ойбайна бронямды шешіп тастайық. Так, оны салып қоямыз мына жерлерге. Хопа, қоямыз, все болды, сандықтың ішіне реттеп қойдық. Так, железамыз қайнатылды, ананың ішінде угіл тұра берсін, печкамды жанып, үйіміз жылы болып тұрады қайта. Так, все болды, по-моему, менде барлығы бүткен сияқты бүкіл тірліктерім. Басқа не істеуге болады өзі. Так, үйде істейтін тірлік жоқ. Огород жинап қой, монау огород көшімді көз тазалап алады. Онда мен аяқта отырып телефон шықлайын, или болмаса ноутбук көрейін. Так, ё-моё, терезе келе жасап тұр екен, терезе сындырып тастауға болмайды. Так, қоя тұрыңдар, так, нәерді басайық, ноутбукты қосайық. Опа, все болды, қазір қосылады. Қазір кітабес ойнаймыз. Кітабес әрпіміз. Так, все, басамыз.